Таяу шығыстағы қарсылас екел Сауд Арабиясы мен Иран дипломатиялық байланыстарды қайта жандандыруға уағдаласты. Бұл туралы мәлімдеме Қытай астанасы Бейжінде 4 күнге созылған келіссөздерден кейін жасалды. Әр-Рияд пен Тегеран қатынастары 7 жыл бұрын тоқтаған еді. Бұған Саудияда діни қызметкердің өлім жазасына кесілуі себеп болды. Бұл оқиғадан кейін осы корольдіктің Ирандағы елшілігіне шабуыл жасалды. Иран мен Саудия аймақтық үстемдікке ұмтылып келе жатқан елдер. Және де олар бүгінде Ливан, Сирия, Ирак, Йеменде бір-бірімен соғысушы тараптарды қолдап отыр.